Талдықорғанда қазақстандық көрерменге жақсы мәлім «Патруль» сериалының 5-ші кезеңі кастинг басталды. Түсірілім жұмыстары облыс аумағында өтеді. Қазіргі уақытта кейіпкерлерді сомдаушыларға таңдау жүріп жатыр. Бағын сынап көргісі келетіндер журналистер үйіне 30-шы қыркүйекке дейін бас сұқса болады. Құрметті Амандық Ғаббасұлы, мен Талдықорған қаласының тумасымын. Мен осы қаладан кеткенімде жолдары тозығы жеткен, көшелер қараң еді. Бізде тіпті футбол ойнайтын алаңда болмаған. Қала қазіргі уақытта көркейіп, көз жауын алады. Мен «Патруль» сериалының авторы, продюсері және актерімін. Біздің көрермен аудиториясы үлкен. Сондай-ақ бізді ТМД мемлекеттерінде көреді. Рейтингі жағынан бұл сериал Қазақстан бойынша жоғары деңгейде. Талдықорғандық болған соң сериалдың 5 кезеңін Алматы облысына түсіргіміз келеді. Бұл осыдан жарты жыл бұрынғы кездесіп еді. Продюсердің ұсынысын облыс әкімі бірден қолдап, түсірілім жұмыстарына барлық жағдай жасап беретінін айтты. Қос тараптың сөзі жерде қалмады. Түсіру тобы облыс орталығында кастинг үрдісін бастап кетті. «Патруль 5» сериалының қатысушыларына қойылатын талап қарапайым. Бағын сынауға келгендер қазақ орыс тілдерін жетік білулері тиіс. Әрі жастары 18-ден жоғары болуы шарт. Мы отбираем людей по таким критериям. Адамдарды таңдау мынадай критерийлер бойынша жүргізіледі. Дәл осы сериалға түсуге ниеті бар жандарды таңдаймыз. Бастысы, олар мінезі ашық, ұяң емес, әзіл қалжыңы жарасқан кісілер болу керек. Түсірілім жұмыстары 20 қыркүйек күні басталады. BSA Production компаниясы Қазақстан нарығында 20 жылдан бері жұмыс істеп келеді. Жылына 30-дан аса жоба жүзеге асырады. Олардың басым бөлігі кинотуындылар мен ойын-сауық бағытындағы хабарлар. Осылардың ішіндегі ең жоғары рейтингке ие болғаны «Патруль» жобасы. Сериал жарыққа шыққалы 150 миллион көрермен жинап үлгерді. Алмат Хамит, Ерлан Азамбай, Жетсу телеарнасы.